Елімізде алғаш рет әйелдер күресіне арналған академия ашылды. Міне, дәл осы жаңалықты естісімен біз оны көруге яки көрсетуге асықтық. Өйткені бұрын соңды біздің елде дәл осы спорт түрінен арнайы академия болған жоқ. Ал енді оның қажеттілігі қанша, нақты не береді, және ең бастысы ұлттық құрама сапындағы нөмірі бірінші бұрымдылардың қазіргі әлеуеті қандай. Міне, сол жайында айтпақпыз. Ал сол ел намысын қорғап жүрген қыздар қазір бірер секундтан кейін негізгі жаттығуын бастайды. Сондықтан бізбен бірге болыңыз. Күрестен ұлттық құрама сапындағы қыз келіншектер жақында ғана Бішкекте өткен Азия чемпионатынан оралды. Қазір олар соңғы жекпе-жектеріне сараптама жүргізіп, қателіктерімен жұмыс жасап жатыр. Әйелдер күресіне арналған академия ашудағы негізгі мақсат та осы болады. Яғни аса маңызды халықаралық, құрлықтық яки әлемдік чемпионаттардан кейін әдеттегідей үйге тарап кетпей оқу-жаттығу жұмыстарын жалғастыруға жағдай жасау. Себебі әлемдік тәжірибе сондай. Белгілі бір спортта биіктерді бағындырғысы келген елдер дәл осындай орталықтардың түр-түрін ашып бастаған. Ал бұл айналып келгенде спортшының жүйелі дайындық жүргізуіне, физикалық бабын жоғалтпауға, алған жарақаттарынан айығуға, қала берді психологиялық көмек алуға және соған сәйкес алдағы байрақты бәсекелерде нәтиже көрсетуге мүмкіндік береді. Осыны негізге алған ұлттық олимпиада комитеті мен отандық күрес федерациясы Астананың қақ ортасынан арнайы академияны ашты. Это мировая практика после Рио-де-Жанейро. Бұл әлемдік тәжірибе. Әсіресе Рио олимпиадасынан кейін бізде өз академиямызды ашуға асықтық. Өйткені Бразилиядағы жазғы ойындарда қазақстандық қыздар өте жақсы нәтиже көрсетті. Енді осы қарқыннан таймай алдағы олимпиадаларда одан да биік шыңдарды бағындыру мақсаты тұр. Осы тұрғыда арнайы академияның берері көп деп ойлаймын. Себебі дәл осы жерде жерлестеріміз жыл 12 ай жаттығады. Спорттағы соңғы технологияларды меңгереді. Кіл мықтылар арасында біліктілігін жетілдіреді. Академии, я надеюсь, что мы с ней справимся. Расымен де, қыздардың жыл бойы үздіксіз жаттығу жүргізуіне бұнда барлық жағдай бар. Ақшамдалып жасалған қонақ үй бір мезетте 40-қа жуық спортшыны қабылдай алады. Ол негізгі жаттығу өтетін залға жапсарлас орналасқан. Сонымен қатар, спортшылардың тамақтанатын орны да дәл осы жерде. Жекпе-жектің техникалары мына бозгілен бетінде, ал жеке физикалық қабілеттер арнайы фитнес залда жетілдіріледі. Құрал жабдықтардың бәрі заманауи екені айтпаса да көрініп тұр. Күресті өміріне серік қылған қыздар үшін осыдан басқа ештеңенің қажеті де жоқ. Қалған дүние осы академия қабырғасында апталап, айлап, бәлкім жылдап жасалатын жаттығу жұмыстарына ғана байланысты. Бұрын біз өз қалалардың ішінде дайындалған болатынбыз қыздар. Мен Семейдемін, қыздар Алматыдан, Шымкенттен, сөйтіп бөлек-бөлек жүрген болатынбыз. Қазір академия ашқаннан кейін бәріміз бір жерге жиналдық. И бір жерге жиналған мен ойымша ол дұрыс болған деп ойлаймын өзім. Потому что мына жерде бәрі іште екі тренировка, екі уақытта осы жерде жасайсың, тамақ осы жерде, бәрі бір жерде. И андай ой, басқа жерге кетпейді да. Енді үйде жүргеннен кейін басқа жұмыстар да пайда болады. Мына жерде жүргеннен кейін тек күресті ойлайсың ғой. Она меня так, вот я его отхожу так же правильно. Я ее так, она так же отхожу. Она уходит вправо, я так же отвечаю. Уходит влево. Вот, вот все эти кресты, именно когда она остановится. Становится нерва? Именно используйте ее вот. Давайте, так вот, лес. Екінші номер, второй номер. Бапкерлер құрамынан бөлек, күрестен ұлттық құрама сапындағы қыздарға жұмыс жасайтын психолог, дәрігер, массаж жасаушы сияқты мамандар барын көрді. Сөздің шыны керек, бұндай жағдайы бар спорт түрлері елімізде саусақпен санарлық қана. Әрине, жалпы алғанда өкінішті жағдай. Ал бозгілемдегі бұрынғылардың жай күйін әлемдегі ең озық деген құрамалармен салыстыруға болады.
Арнайы академия жудағы басты мақсат та осы күрес әлемдегі негізгі көштен қалмай. Бірте-бірте алдыңғы шепке шығу болатын. Өйткені дәл қазір әйелдер күресінде Азия құрлығының дәуірі жүріп тұр. Соңғы 2017 жылдың әлем кубогының нәтижесіне қарайтын болсақ, жаңа Ресей Федерациясы Чебоксар қаласында өтті осы желтоқсан айында 2017. Енді бірінші үштікте жаңағы Жапон, Қытай және Моңғол мемлекеттері. Сондықтан бізге мына Азия құрлығында біздің күреске, қыздар күресіне жаңағы дамуына үлкен үлесін қосады. Жеткені қарсыластарын жақсы болуы, мықты болуы командалардың бізге жақсы не береді. Стимул береді. 2016 жылғы олимпиада циклы аяқталғаннан кейін бізді құрама команда жаңадан жасақталды. Оның ішінде әлде де өзіміздің олимпиада жүлдегерлері Екатерина Ларионова мен Елмира Сыздықова осы тәжірибе спортшылармен бар. Және Жұлдыз Дүйсенова деген екі дүркін әлем чемпионатының жүлдегері. Осы үш қыздан бөлек қалған толығымен жасарды десе де болады. Иә, жаңа құрама жасақталды. Арнайы академия ашылды. Ендігі мақсат алдағы дүбірлі додаларда осы жұмыстардың жемісін көру. Оның ішінде көптен бері талқыға түсіп келе жатқан олимпиаданың алтынына қол созатын уақыт келді. Оған дейін ұлттық құрамадағы қыздар Азия ойындары мен әлем чемпионатына қатысады. Ал келесі жылы Токио олимпиадасының жолдамаларын сарапқа салуға кіріседі. Армиядағыдай дисциплина болот. Күніне екі уақыт тренировка, яғни таңғы жаңағы таңғы ас ішкеннен кейін сағат 10-ға таман тренировканы істейміз. Демалып, түстен кейін обедін ішкеннен кейін демалып, кешкі тренировкаға дайындаламыз. Бізде мереке кезінде де жаңа жылда да 8-ші наурызда да тренировка істедік. Енді ол мереке болғанымен, бірақ бізде бір күн тренировка істемесек, яғни бір жылдық форма дегенді айтады ғой. Яғни бір күн істемесек, біз формадан жаңағы дұрыс ары қарай жаттығу істей алмай қалуымыз мүмкін. Сондықтан күнделікті жаттығу ол біздің өзіміз үшін пайдалы. Күрестегі қыз-келіншектердің біліктілігін одан әрі жетілдіру үшін академияға басқа елдің құрамаларын шақырып, бірлескен оқу жаттығу жүргізу де жоспарда бар. Оның ішінде жоғарыда айтқан Жапония, Қытай не Моңғолия қыздарынан үйренеріміз көп. Олардың да жерлестерімізбен шеберлік шыңдауға деген қызығушылығы өте жоғары дейді. Қазір Күрес Федерациясы президентінің орынбасары қызметін атқарып жүрген Гүзел Манюрова. Орайы келіп тұрғанда біз одан Бозкілемге қайта ораласыз ба деп көпшілік көкейінде жүрген сұрақты қойып үлгердік. Ну, я от ковра не ухожу далеко, просто сегодня я... Бозкілемнен кету қиын екен. Күндіз федерация шаруаларымен шапқылап жүрем, ал кешке қыздармен бірге жаттығу жүргіземін. Сондықтан Токио олимпиадасында ұлттық құрама сапында табылып қалуым әбден мүмкін. От борьбы далеко не уйдешь. Әйелдер күресіне арналған академияның берері көп екенін аңғардық. Елімізде тек осы күрес пен бокста ғана емес, әр олимпиадалық спорт түрінің өз қара шаңырағы болса деген тілек бар. Әсіресе оған демеушілердің атсалысқаны абзал. Жалпы алғанда спортқа құйған инвестициядан ешбір ел ұтылған емес, ұтылмайды да. Керісінше ол спорттың қарыштап дамуына және соған сәйкес үздік нәтижелер тіркеуге көмектеседі. Қала берді президенттің 2020 жылға дейін халықтың 30% бұқаралық спортпен айналсын деген тапсырмасын орындауға өлшеусіз үлес қосар еді.